барлық жамандықтың кілті, барлық бәлекеттің шешесі болған әзәзіл шайтанның қаруы, иманның қалқанын талқандаушы, ағайынды алты бақан алауыз етіп арасын ажыратушы, Алланың ашуын туғызып азғындық қалып барушы, жәннат шәрбатынан махрұм қалдырушы лағнеті шайтанның сусына арақ. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейһи ва саллямнан хадис келеді: "Иджтанибул хамру фа иннаха мифтахун кулли шай". Арақтан сақ болыңдар. Ақиқатында ол бар жамандықтың кілті. Бұл енді біздің ортамызға таныс сөз. Тойда отырады, құда денсаулығы үшін алайық, немесе бажа денсаулығы үшін алайық дейді де, бірінші денсаулығы үшін ішіп жатыр да, абырой үшін ішіп жатыр да, екінші, үшінші есігін алдындағы иттен төмен болып жатыр да, бір бірінің әйеліне жармасып, бір бірін құшақтап, еркек пен еркек, субханалла, ұят қой бұл жағдай. Араларымызда отыр, намаз оқиды, жұмаға келеді, уағыз естеді, бірақ той келіп қалса бүйтіп жіберсе бұл та артына кете береді да, құдайы да естен қалады. Ертесі күні жақсылап жуынып таранып алады да, ертең жұма ғой дейді да, жұма мұбарак болсын дейді де, кіріп келеді. Бітті ғой сенің бүкіл амалың, сол күнгі жұманы құрттыңыз ғой сіз. Сіз сол күнгі құлшылық ғибадатты құртып қойдыңыз ғой сіз. Бір адам бір рет арақ ішсе, ол мейлі 100 грамм болсын, ол мейлі бір ұрттан болсын, бір арақ ішсе дейді, 40 күн иманы көтеріліп тұрады. Егер 40 күннің ішінде өмірден өтіп кетсе, имансыз өтеді дейді. Ал енді не дейсіздер? Адамдар шылым шегіп жатыр, пайда ма шылым? Зиян. Соны біліп тұрып істейсіздер ғой. Кәдімгі бар бауырым, мынау шылымның үкімі десең, үкімі макрух па дейді бізге қарап. Біледі үкімін. Әй, мынау харам десең, иә, білем дейді. Енді не керек тағы? Анау шылымның бетіне жазып қойыпты. Ішсе, мынаны шексеңіз, өкпе рагына жолығасыз. Әйелдерге әсіресе бала түсікті болады, тақсын, бүкіл аурулар бетіне жабыстырып қойған. Сол тұра-тұра аламыз да, сол рахаттанып шегеміз да. Неге? Нервті басу керек дейді да. Мен бірде автобусты келетсем, бір жас жігіт, 22-дегі жігіт қой деймін, шылым шегіп жатыр да, жаңа сыртқа шығып. Сосын автобусқа отыр, жанында бір әйел кісі отыр, әйелде бір 40-тағы шамасы. Артта отыр еді, демалып келетсем, екеуінің әңгімесі құлағыма түсіп қалды. Сен шегесің бе деп жатыр да, жанындағы әйел. Ана бала, ес шегемін дейді, неге десе, нервті успокоить еткім келеді да, дейді да, жаңағы бала. Сөйтсе ана әйелдің ақылын қараңыз, дұрыс жасайсың, негізі нервің не болып өзің асып қойғаннан шылым шеккені жақсы ғой дейді да. Ал сіздерге осы керек па? Бір шылым тартып мына өкпені құртасыз да. Ағайындар, бір нәрсе айтайын, шылым шеккен адам шылымын тастай алмайтын болса, бір сөзді айтайын мен. Бір имам бір жігітке осы нәрселерді айтқан еді, жаңа жігіт шылымын тастап жіберді да. Неге? Мынандай сұрақ: бір адам үйге қонаққа келді, қонаққа келіп еді, алдына ас алып келді, кеседе ас алып келді, бірақ асқа малдың тезегін тығып қойыпты. Қатқан тезегі бар ғой, соны тығып қойыпты да, алдын алып қойып асты қойды. Жаңа қонағы қарап тұрды да, не алып келдің деп айтты дейді. Ас алып келдім. Міне сен жақсыратын тамақ. Мынаның ішінде тезек тұр ғой, нәжіс тұр ғой мынаның ішінде. Енді сен де темекінің сыртында эмблемасы тұр ғой, ана өлесің, қағыласың, соғыласың, инсульт боласың, өкпе рагы болады, жазы тұрып шылым шегіп жатсың ғой дейді. Жемесені тамақты, екеуінің айырмасылығы жоқ қой деп айтты дейді. Дұрыс па ағайындар? Арақты айтады, арақ харам десе, не ол бидайдан жасалынған ғой ол дейді. Нанды, онда нандай жеме деп қояды ана бір арақ ішетіндер. Ағайындар, су ішіп жатсыз да, таза су, астыңыздан да су шығады ма? Онда сонда ішіңіз онда. Ол да сізден шығып жатыр ғой ол. Бұлай Алланың үкіміне қарсы сөйлеуге болмайды. Діннен шығып кетесіз. Кейбір адамдар сапарда жүрмін дейді де, Құдайға шүкір жанымда бір туған туыс жоқ қой дейді. Шылымын ішеді, арағын ішеді, зинасын жасайды, үйіне барғанда бет аузын жақсылап сүртіп алады да, түк білмейді анау секілді.
иншалла, машалла деп жүреді. Ағайындар, Алла көріп тұр. Алла көріп тұр. Жаңағы имам былай деп жеткізіп жатыр. Сіз не үшін шылым шегесіз десе, үйреніп қалған ғой дейді, жаңа таксист айтып отыр. Сосын сіз Құдайдан қорқасыз ба дейді? Иә, альхамдулилля деп қояды. Сен Құдайдан қорқпайсың деді. Мен де сіздерге соны айтайын. Шылымын тастай алмай жүрген жігіттер, Құдайдан қорқпайсыңдар сендер. Маған жеке-жеке келсеңіздер де айтамын, Құдайдан қорқпайсыздар ешқайсыңыз. Шылым шегіп жүрген адамдар, арақ ішіп жүрген адамдар. Құдайдан қорққаныңызда үкімге итағат ететін едіңіз. Қайда Құдайдан қорққаныңыз? Қайда сіздің намаз оқығаныңыз? Қайда сіздің Құран оқығаныңыз? Бір шылым тастай алмасаңыз Құдай үшін.